Тағылған айыппен мүлдем келіспейді. Алматыда екі автобустың қатысуымен болған күздегі жол апатына қатысты сотта айыпталушы соңғы сөзін айтты. Аталушы істе жалғыз өзі күдікті атанған 98-ші қоғамдық көліктің жүргізушісі Абдулхади Әбсадықов қайғылы оқиғаға екінші автобустың тізгінінде болған азаматтың да кінәсі бар деп отыр. Нөмірі 201-ші қоғамдық автобус көлігінің салонындағы видеоны қарау барысында автобус жүргізушісі Абдулхадиев Азатжанның жоғары қауіп туғызатын қоғамдық көлік басқаруда немқұрайлықпен қауіпсіздікке көз жеткізбей жүрісін жалғастырып, жол көлік оқиғасын жасағанын көруге болады. Исаханов Мұхитты басып өлтірген Абдулхадиев Азатжан екені фотосуреттер мен бейне жазулардан анық көруге болады. Тергеу бір жақты жүріп, заңсыз маған айып тақты. Алайда бұл жүргізуші істе тек куәгер ретінде жауап берген. Төрт айға созылған соттың бүгін жарыс сөзі өтті. Прокурор судьядан Абдулхади Әбсадықовты 2,5 жылға бас бостандығынан айыруды сұраған. Ал жантүршігерлік жол апатының көз жұмған Мұхит Исахановтың туыстары айыпталушы тарапқа ешқандай арыз шағым жоқ екенін жеткізді. Сот тағайындаған сараптаманың қорытындысы бойынша 201-ші қоғамдық көлік жүргізушісінің апаттың алдын алуға ешқандай мүмкіндігі болмапты. Еске салсақ, бейнебақылау камерасына іліккен қайғылы оқиға өткен жылдың қараша айында болған. Қаланың қақ ортасында қос автобус соқтығысып, 37 жастағы жігіт оқиға орнында тіл тартпай кеткен еді. Марқұм автобустар түйіскен сәтте салоннан сыртқа құлап, оны қоғамдық көліктің бірі басып өткен.